Тлево ноги. А, титка басо перек. Титка басо перемс, со перемс. Титка басо перек. Басо брини ажамас. Ну, доста хал, ну, ажарат пэт. Клей, прыгни, клейдем халан. А, воля на эхо. Улькин экран на гарау ларингс гаулат. Бери сюрити не бини линген. Математика, кавдар, сандар. Математика, сандар. Халпа, курсус бин айтканда не? Исип. Иса? Трус. Сонда? Дос. Титкты башу опереміз. Сонда бұл махалматин. Екі дос. Екі достың арасында. Айда, махалматин енді нақты есекке байланысты емес. Дегенменде мағынас терегінде жатқан бір махалматин. Есепті дос. Үш сөзден ғана тұрады. Есепті дос. Үш сөзден ғана тұрады. Есепті дос. Не, не, не. А, жоп. А же там вот тут. Қандай мақал мәтелді рестеріңізді түсі отыр? Тетті бас үші оны қолып бәлкім дүп түсер сөздер үстінен. Екі дос. Тетті бас жоп береміз. Ағзай командасы. Қорықпаңыздар, жауап беру керек болар. Ал, Ағзай командасы. Қандай мақал мәтелді ойлайсыздар? Екі дос. Екі дос. Достың арасы. Екі достың арасы. Қанша уақыт болса да. Калькулятордың жарасы деп бірдеңе бастап жүрмейді. Екі достың арасы ажырамас ешқашан дейді. Екі достың арасы ешқашан да ажырамас дейді. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес. Дегенмен де жақындай түстіңіздер. Екі дос. Екі достың арасында есеп өлшенбейді. Екі достың арасында есеп болмайды. Достықта есеп жоқ. Достықта есеп жоқ. Екі достың арасында есеп жоқ дейсіз ба? Иә, ешқашан анда есеп келмейді. Шектеу жоқ дейді. Есеп жоқ. Сіз махалмат емессіз, қам шығармайды кеттіңіз. Бір нақтылы бір. Бұл әрбір сөз деген суретке байланысты қатар-қатарынан қойылған. А, бірінші есеп дейді. Қатар-қатар. Үш сөзден құралған бұл мақамы тек. Мынаны, мынаны, мынаны айтсаңыздар, болды өз шығады. Есепсіз достық мәңгілік. Титікті бас шоп береміз. Ау? Солай ма? Есепсіз достық мәңгілік. Есепсіз достық мәңгілік дейді. Жалғыз қалады ғой мәңгілік. Дұрыс емес, дұрыс емес, қабылдай алмаймын. Бірақ кішкене кәм айналасында жүрсіздер. Айналасында жүрсіздер кәдімгідей. Кішке мағынасына келдіңіз енді Тарас мырза. Келдіңіз кәдімгідей. Үш сөз деген не? Бірақ бір нақты. Мынада мынау, мынау деген мақама дейді ғой, болды. Ешқандай қиындық жоқ. Достық. Клиент. Мақама тілі қиын бола. Өкінішке орай ойлануға да тағы да уақытымыз таяп қалыпты. 10 секунд уақыт қалған екен. Есеппен. 5, 4, 3, 2, 1. Алаш командасы жауап. Есеппен достық ажырамайды деп шештік. Есеппен дос ажырамайды. Иә. Қабылдауға болады. О, тайп. Дұрыс деуге де болады. Жалпы есепте дос айырылмас деген мақал мәтел болады. Мағынасын қазіргі таңда кішкене дөп таптыңыз деуге болады. Бәрекелді, бәрекелді. Бір мақалдың әйтеуір таптыңыздар. Есеп 1-0. Кетті жалғастырайық. Келесі мақал мәтел. Ой, бұл мақал мәтел бірден табады деп ойлаймын. Ал бірінші болып барады Ағзай командасы жауап. Өте танымал. Көп айтатылатын мақал мәтелдердің бірі. Соның ішінде мына
сіздерге көп айтылатын мақал ма келді десем? Дұрыс болар. Ал, Артурымызда жауап? Жүлдерме шөптің басы қозғалмас дейді. Ау? Жүлдерме шөптің басы қозғалмас дейді. Жел үрмесе шөптің басы қозғалмас дейді. Жоқ, жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес. Бірақ желді тауып тұрсыздар. Қамшы ма? Ау, Алаш командасы жауап бар ма? Жауап беру мүмкіндік сіздерде. Аттың басы қозғалмас дейді. Жылқы. Жылқы. Так, Алаш командасы жауап бар ма? Жауап жоқ. Өкінішке орай әзірге жауап жоқ. Ажай командасы. Қамшы ма? Тек суреттегі нәрселерді атасаңыздар болды, бірден шығады ма қалмайды. Жел. Қамшы ма? Бірінші суретте не бейнеленген? Жылқы ма? Тұлпар. Жылқы, ат. Тұлпар. Екінші суретте? Жел. Жел. Үшінші суретте? Қамшы. Қамшы. Сонда мақал мәтел? Ат желден қамшы. Ат жел. Барлық мақал мәтел сөздерде суреттің ритмімен келеді. Ат желге қарсы шаппай. Ай, бұл мақал мәтелдерді білесіздер. Жай ғана кішкене логикаларыңыз жетіспей тұр. Ойланайық, ойланайық. Ат, жел, қамшы. Өзім айтып бітіп тұр мақал мәтел. Тек қосып дұрыстап айта салсаңыздар болды. Ойланайық, ойланайық. Ат жел, қамшы. Сауат. Ең бір жеңіл мақал мәтел бұл. Жауап керек, жауап керек. Алаш команды жауап бар ма? Желдей шар қамшыласа. Сен бас жауап берейік. Ат желге қарсы шаппай ма? Қандай тарасыңыз бар? Қамшыласа желдей шар. Жылқы желдей шар қамшыласа. Жылқы желдей шар қамшыласа деп кәне. Өздерінің аранжировкаларымен керемет мақал мәтел шығарып жіберді. Жоқ, дұрыс емес. Дұрыс емес. Ақжай команда жауап бар ма? Бес, төрт, үш, екі, бір жауап. Жауап жоқ. Өкінішке орай ал. Жылқыны қамшыласа желден де жүйрік. Жылқыны қамшыласа желден де жүйрік. Жоқ, жоқ, дұрыс емес. Бұл мақал мәтелдің дұрысы жүйрік атқа жел қамшы деген кереметтей қазақтың мақал мәтелі. Бәрекелді, жалғастырайық, жалғастырайық, достар. Кеттік, келесі мақал мәтел. Бастарыңыз буланып түтіндеп кетті ме? Қатты ойланбаңыздар, жігіттер. Ал. Қатты. Когда мы едим и не победим, көпшілік. Ал. Бұл бір татулық туралы айтылған мақал мәтел. Команд туралы. Тетікті бас жауап береміз. Тетікті бас жауап береміз. Көпшілік бірейінен түтеді дейміз, мен бірейін орын. Ойланайық, жігіттер, ойланайық, ойланайық. Біріктен. Біріктен. Ине жіп бір ол. Сол инен түтеді деген бар ма? Біріктен. Талдай болар. Талда отырайық, ең басы. Бүрін суретте не бейнеленген? Бір. Саусақ. Саусақ бейнеленген. Екінші суретте? Саусақтар. Саусақтар. Көп. Жиналып тұр ғой. Бір команда. Үшінші суретте? Ине жіп. Ине. Болды. Мақал мәтел өздеріңіз айтып тұрсыз ғой. Көпшілік. Бұл татулық туралы. Көпшілік бір инемен түтеді деген ма? Ау. Көпшілік бір инемен түтеді. Көпшілік бір инемен түтеді. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес, дұрыс емес. Алаш командасы. Қазір кезінде қазақ әдебиетінен сабақ берген мұғалімдер көріп сіздерге жынданып отқан сезіп тұрмын бар ғой. Енді өздері ай кешіріңіздер қояйын. Бізде орысша құдық. Орысша мақал мәтел бересіз ба? Орысша айттырайын ба? Ал жауап жауап керек. Өкінішке орай уақыттың шектеулі. Уақыт өткен сайын уақыт та аз қалады екен. Наоборот, бір инемен. Наоборот, пусть. Очередность. Саусақ.
Бірігу. Бірігу. Және ине. Саусақ біріксе. 30 секунд уақыттарыңыз қалды. Саусақ біріксе. Бір саусақ. 10 секунд уақыттарыңыз қалды. Күшті, Махамбатин, күшті. Кәдімгідей. 5, 4, 3, 2, 1. Ал. Ақжай командасы? Ал, айтып көрейік. Айтып көріңіз. Бір жұдырықтай біріккен, де, әрі біріккен достықты арасынан қыл өтпейді ме? Ине өтпейді ма? Жоқ, дұрыс емес. Алаш командасы? Жауап жоқ. Бұл Махамбатин саусақ бірікпей, ине ілікпес деген кереметтей қазақтың Махамбатині. Бәрекел, жалғастырайық. Назарларыңызда соңғы қалған Махамбатин енді соңы табады деген ойдамыз. Кеттік. Календар ғой. Там бәрі сурет өз айтып кетті, суреттің суретте бейнеленген нәрселерді атап шықсаңыз да болды. Погода туралы мақалалар. Сәуір. Табиғатқа байланысты айтылған нәрсе. Нақтырақ айтқанда мезгілге байланысты айтылған мақал. Мәтел. Көктем. Орысша жазылған сөздің қазақшасы қандай? Апрельдің бе? Апрель. Сәуір. Қазақшасы. Сәуір. Сәуір. Сонда Махамбатин. Махамбатин білмейтін болып тұр ғой. Сәуірде күз басталады деп қойшы. Сәуір енді күншығып. Шамаласты алмай тұр ғой даже. Сәуір түні найзағай деші. Сәуір айында. Қазағымыздың ырымдары да бар. Сәуір айында не? Ұйқылайды. Не сәуір айында? Күн тұтылса да ырымдары. Ауа райы. Қалай? Жауап керек, жауап керек. Дейді, сүреттегі нәрселерді айтып шықсаңыздар болды, Махамбатин бұл шығар. Сәуірде бес қонақ басталады дейсіз. Сәуірде бес қонақ басталады дейсіз. Жалпы енді соған кішкене қатысты Махамбатин бұл. Табиғатқа айтып тұрмын ғой сол. Мезгілге байланысты айтылған Махамбатин. Сүретте енді. Сүреттегі нәрсені айтыңыздаршы болды сол шығар. Тетті ваш жауап береміз деп. Сәуір айы. Сәуір айы. Сәуір айы найзағай. Сәуір айы найзағай дейді. Кішкене жақын келдіңіз. Тетікті бас жауап берсеңіз, тек бір сөзді қосып болды. Сәуір айы. Сәуір айы. Сәуір айы. Ауа райы. Сәуір айы. Бірінші суретте сәуір, екінші суретте не бейнеленген? Күн. Үшінші суретте? Найзағай. Найзағай. Найзағайды мысалы басқаша қалай айтуға болады? Бұз. Найзағай не істейді? Жарық жоқ. Жарық жоқ. Тағы да? Жарықпайды. Қорқыныш сондай бір. Не істейді ол? Тарсылдайды. Күшілдейді. Күшілдейді, тарсылдайды. Тағы соның бір синонимі. Не істейді? Жарқылдайды. Не айтты? Жарқылдайды. Тағы не істейді? Тарсылдайды. Түк соғады десең. Өкінішке орай, тағы да 30 секунд уақытымыз қалыпты ойланатын. Сәуір айы. Сәуір. Болды. Өте оңай мақал. Сәуір айы. Сәуір айы. Төрт сөзден құралған. Сәуір айы күн. Сәуір айында күн жарық. Сәуір айында күн жарық дейді. Сіз бұл Махамбатинді қарама-қарсы жағын айтып тұрсыз. Антонимін. Сәуірінде күн қараңғы дейді. Алғаш командасына қарасаң Махамбатин емес. Бір кәдімгідей бір ғылыми бір дүниені шешіп отырған сияқты деген ойланыстар ұсқын бейнесі. Жарқылдайды дегенге. Жарқылдайды дегенге. 5,
4, 3, 2, 1, ал. Сәуір айында кеш жарық. Сәуір айында кеш жарық. Алаш командасы? Өкінішке орай сауап жоқ. Өте қарапайым мақал. Сәуір болса, күн күркірейді деген кереметте қазақтың табиғатқа байланысты айтылған жоқыр айтқанда өте жеңіл қарапайым мақал мәтел. Дегенмен де өкінішке орай біздің командалар енді таба алмады. Мана екі раундта мақтағанымыздан көз тиіп кетті ме, әлде сөз тиіп кетті ме белгісіз. Дегенмен де бір мақал мәтел тауып бұл раундта жеңіске жеткен Алаш командасы қошемет шапалақ отпайық. Бәрекел достар, ендеше жалғастырайық. Бүгінгі ойлан тайын бағдарламасының шешуші сәті туды. Назарларыңызда 4-ші раунд. Құрметті мырзалар, сіздерді 4-ші раундтың ерешесімен таныстыра кетейін. 4-ші раундтың атауы танымал адамның көзін арқылы тап. Яғни жұлдыздың көзін тап. Яғни қазір сіздердің алдарыңызға танымал адамдардың тек қана көзін береміз. Сол көз арқылы ол кім екенін анықтауларыңызға жет. Сондай-ақ, бұл 4-ші раундтың өзінің ерекшелігі бар. Қазір 3 раундтың қорытындысы бойынша есеп 2-1. Яғни Алаш командасы алда келе жатыр. Дегенмен де қазір 4-ші раундтың әрбір дұрыс жауабы бірден 1 балл болып есептеледі. Сондықтан да теңгесі түгілі жем кетуге толық мүмкіндіктеріңіз бар. Ең бастысы бұл раундта енді кәдімгідей жылдамдық таныту керек. Дайынбыз ба? Дайынбыз ба? Дайын. Ал ендеше кеттік. Бірінші жұлдыздың көзі. Бірінші болып басқан Алаш командасы. Батырхан Шүкен. Батырхан Шүкенов. Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы әрі нақты жауабымыз. Соңғы әрі нақты жауап дейді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бұл Батырхан Шүкенов, қазағымыздың маңдайына біткен әйгілі әнші, композитор. Бәрекел, жалғастырамыз. Есеп 3-1. Бұл жер айтқандай жылдамдық керек ең біріншісі. Кеттік, келесі жұлдыз. Кеттік, бас жауап береміз. Кеттікті бас жауап береміз. Енді бұны Ақжай команд сіздер білу керексіздер. Ол кісінің бір қасиеті сіздерге жақынырақ. Бір ғана қасиеті. Бұл кісі қасиеттер көп. Бірақ та бір қасиеті бір спортқа жақын бұл кісінің. Өзі сондай керемет. Керемет. Керемет жан. Талай-талай үс адамдардың үстінен шаңын қаққан. Талай-талай қыздардың намысын қорғаған. Жалпы көмектесе кетейін, бұл кісі бір жағынан актер. Өте танымал актер. Көзіне қарасаңыздар, қазаққа ұқсай ма? Ұқсай ма? Қазаққа ұқсай, бірақ қазақ емес. Кім бұл? Ал, бірінші болып басқан Алаш командасы. Кім? Джетли. Джетли. Соңғы жауаптарыңыз ба? Бәрекелді қабылдаймыз. Джетли деп Алаш командасы жауап берді. Дұрыс, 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 дұрыс. Бұл Джетли. Бәрекелді жалғастырайық, жалғастырайық. Кеттік, кеттік. Келесі жұлдыздың көзі. Бұл кім? Сондай әдемі, сұлу, қазақтың аруларының бірі. Соңғы қазақ фильмдерінде шыққан туындыларда басты рөлдерді сонда жүрген актрисалардың бірі. Ал, Алаш командасы. Құралай Мұхамеджанова. Құралай Мұхамеджанова дейді. Жоқ, дұрыс емес. Дұрыс емес, дұрыс емес. Кішкене есімін шатастырып алдыңыздар. Есімін шатастырып алдыңыздар. Ал. Кәмшат Жолдыбаева. Кәмшат Жолдыбаева дейді. Кәмшат Жолдыбаева басқа ешкім танымайды екен. Жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес. Кәмшат Жолдыбаева емес. Мұхамеджанованың қызы ғой. Қарлығаш Мұхамеджанова. Кім? Қарлығаш Мұхамеджанова. Қарлығаш Мұхамеджанова. Соңғы жауаптарыңыз ба? Соңғы әрі. Соңғы әрі нақты. Нақты жауабым. Үйрендім сіздерді.
Дұрыс. Бұл Қарлығаш Мұхамеджанова. Бәреке, жалғастырайық. Кеттік. Келесі жұлдызды көзі. Мейтон. Бұл кім? Бұл кім? Бұл кім? Орыс. Жігіттер кім? Әнші ме? Әнші. Еркектер туралы бір ән шығарып күшті. Бәр тойда билет осылың. Әмен билетті қойғанда. Еркек туралы ән шығарғанда бұл, еркектер туралы. Сақал туралы айтам ма? Ау? Сақал туралы айтам ма? Шо, сақал емес, шай ғана жігіттер туралы айтатын. Жігіттер туралы ма? Сол ән арқылы тек бірден танып бітті Ресейде. Бірден танып бітті сол ән арқылы. Ал, жауап. Жауап. Білесіздер. Әнінде әрбір тойда тыңдап жүрсіздер. Өздерің сол әнге тіптен билеп жүрсіздер. Кім? Жауап. Кім бұл? Ан өлінде айтатын қыз ғой. Қай өлінде? Айя такой красивый бородой. Жауап. О боже, какой мужчина этот, ну. Кем сонда? Боже, какой мужчина. О боже, какой мужчина делает. Кем? Ты такой. Наталья, ма? А? Натали. Не гайтасыздар. Дұрыс. Наталья Орейро. Кереметтей әнші. Бәрекел жалғастырайық. Саны айтыл. Ал кеттік. Келесі жұлдыздың көзі. Бұл кім? Кім еді бұл? Ағылшын жұлдызы ба? Кім еді бұл? Бұл кісінің көзін әдейі кішірет көрсеттік, үлкейді көрсеттік, бірден танып қоясыздар. Ағылшын жұлдызы ба? Бүкіл әйелдер қауымының сүйікті әншісі. Әншісі? Өліп талып концерттеріне барасықта бәрі осы. Ал, бірінші олып басқан Ақжай команды жауап. Николай Басков. Басков деп, Ағжай команд шауап берді. Дұрыс емес. Көзі көп қолды. Дұрыс емес, екінші сағай дауыс қырған. Кім ол? Әйелдер табынат бұл кісі. Ойлай, бұл кісінің концерті олып атыр деп. Ресейдегі бәр Қазақстаннан Ресейге барады ғой осы кісінің концерті. Ей, бәлім өлендер ғой, атында тұр, ауызында тұр. Мен айтшы қандай өлі есім түспедім. Өленің атын айтпай ма? Кім ол? Кім? Көлегін алдын бүйтіп ашық қояды кілегінде. Қалай танымайсыздар? Танып тұрмын, атын бұл есіме түсіре алмадым. Кім атын? Ал, бірінші олып басқан Ақжай команд жауап. Жас па ол, қарт па? Білмеймін. Көзіне қараңыздар. Қалай ойлайсыздар, әжімдері бар ма? Кім? Кристалатын кім ол? Кім? Валерий Леонтьев дейді. Соңғы жауаптарыңыз ба? Жоқ, дұрыс емес, Валерий Леонтьев емес. Атын аузына сөйлемедім. Қалай ғана білмейсіздер бұл кісіні. Орысша мына Тарас күшті айтады негізі. Есім сөйлемедім, аузында тілім үстінде тұр. Осы әншінің әнінде айттыңыздар. Сонды. Кім? Тетікті бас жауап береміз. Ал, Ақжай командасы жауап? Дима Билан дейді. Ақжай командасы тек білетіндерін айтып отыр. Жоқ, дұрыс емес. Дима Билан емес. Ей, кім еді аты? Енді айтшы музыка саған дейді. Өлең аты қандай еді? Не туралы айтады ол? Ал, бірдей көмек беремін. Бірінші әріпі С. Стас Михайлов. Кім? Стас Михайлов. Әрине, Стас Михайлов. Қалай ғана бұл кісіні сіздер. Білмейсіздер. Кім шығызда тұр? Бәрекелді.
Жалпы, құрметті көрермендер, өздеріңіз көргендеріңіздей, өздеріңіз байқағандарыңыздай, бүгінгі біздің ойын кәдімгідей тартысты өтті. Сол жақ қанатында менің спорт саңлақтары, оң жақ қанатында менің өнер майталмандары. Дегенмен де 4-ші раунд жұлдыздарға, танымал адамдарға қатысты болғасын ба, кім білсін, алға талпынып кетті. Дегенмен де Ақжай командасы бүгін мықты логикаларды көрсете білді. Алайда ойын болғаннан соң жеңілісте болады. Бүгінгі біздің ойлан тайм бағдарламасына жеңіске жеткен Алаш командасына бір қошемет шапалақ қойыңыздар. Құрметті көрермендер, кім айтты? Спортшыларда және өнер адамдарында логика жоқ деп. Біз бүгінгі қонақтарымызды осынау ойға келетін дүниелерді жоққа шығару мақсатында шақырған болатынбыз. Және де осынау айтылған сөздің жалған екенін дәлелдедік деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған ойлан тайм бағдарламасы келесі бізде қай мамандық иелері болатынын білгіңіз келсе, ойлан тайм бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.